Sancar su temperaturasını yazıp oturdu. Bu bugünkü sabah tağırıbı. Selamat sizler bakımet okurmanlar. Matematika pәнінің оқытушысы Алексей Туамангелді Гумарович. Есептің шарты. Sancar su temperaturasının төмендеуін әрбір 5 градус Celsius сайын жазып отырды. Нәтижесінде келесі кестені құрды. Екі бағана тұратын кесте, сол жақ бағанда судың температурасы, оң жағында су температурасының төмендеуіне кеткен уақыт. Судың температурасы 90 градус Цельсийден 80 градус Цельсийге дейін төмендеу үшін қанша уақыт керек екенін табыңыз. Есептің шартында су температурасының 90 градустан 80 градусқа дейін төмендеу үшін қанша уақыт керек екенін табыңыз деген. 90 градустан 85 градусқа, содан кейін 85-тен 80 градусқа дейін түскен, яғни 90-нан 80 градусқа дейінгі түскен аралық мынау. Осы температура арасында жұмсалған уақыт мына екеуі. Яғни біз 90-нан 80 градусқа дейінгі су температурасын төмендеу уақытын табамыз. Оны табу үшін мына екі санды қосу керек. Яғни біз мына жерге қосу таңбасын қоямыз. Маған түрінде қосуды орындап көрейік. 7-ге 2 қосамыз 9. 5-ке 4 қосамыз 9. Бізде 60 секунд 1 минутқа дейін олай болса, мына жерде бізде 9, яғни 60 секунды 1 минут болады. Бір ойда дейміз, мына жерге 3 жазып қоямыз. Алдында мына жерде бізде енді минут, мына бізде секунд. 2-ге 3-ті қосамыз 5, ойда 1 мен 6. Сонымен бізде 6 минут 39 секунд деген шығады. Сонымен есептің жауабы D пункті 6 минут 39 секунд. Сонымен құрметті оқырмандар, біз бүгінгі сабағымызда математикалық сауаттылықтың бір есебін толығымен талдадық. Бұл жерде есеп температура мен уақытқа байланысты есеп екен. Еш қиындығы жоқ. Судың температурасының бір мөлшерден екінші мөлшерге дейін төмендеуіне қанша уақыт кеткендігін табу керек болды. Біз кестедегі мәліметтерді пайдалана отырып есептің жауабын таптық. Сұрақ болса комментарийге жазыңыздар. Мен әдеттегідей әрбір сұраққа ұсыныс пікірге ескертуге уақытымен және нақты жауап беруге тырысатын боламын. Зейін қойып тыңдағандарыңыз үшін көп көп рахмет. Келесі кездескенше.